Ал Ұлыбританияда 10 жасқа дейінгі балалар арасында стрептокок А инфекциясы белең алды. Жұқпалы індеттен бүгінге дейін 9 бала қайтыс болып, жүздеген сәби науқастанып жатыр. Ата-аналармен қоса мамандар да індеттің таралуына алаңдаулы. Инфекцияның белгілері тамақ ауруы, дененің қызуы және бөртуі. Ковидтен кейін иммунитет әлсірегендіктен аталған инфекция күшейген болуы мүмкін дейді дәрігерлер. Негізі жұқпалы ауру балалар арасында кең тараған. Көбіне жеңіл өтеді, тек сирек жағдайларда ғана өкпеге енген бактерия қанға тарап сепсис тудырады. Аурудың алдын алу үшін гигиенаға ерекше көңіл бөлі маңызды. Сондықтан балаларға 20 секунд бойы қолды сабымен мұқият жууды үйрету керек. Инфекция жұқтырып алған жағдайда аяға ора елдерден, жаңа туған нәрестелерден және иммунитеті әлсіз адамдардан алшақ жүріңіз.